бисмилляхи органайзерімізді тігіп бастаймыз. Бізге осындай ені 14 сантиметр, ұзындығы 45 сантиметрлік қима керек. 2 штук қажет, және де ұзындығы 70, ені 17 сантиметрлік осындай материалдан 1 штук қажет. Ені 12, ұзындығы 17 сантиметрлік материал 10 штук қажет, және ені 14 сантиметр, ұзындығы өз қалауыңызша осылай қиып алатын боламыз. Енді немін органайзерімізді тігіп бастаймыз. Ені 4 сантиметрлік матамызды осылай екіге бүктеп, бағынағы ені 4-14, ұзындығы 17 сантиметрлік қимамызға тігіп шығатын боламыз. Соны ені жағынан тігеміз, 17 сантиметрлік жағынан осылай қайырып, касая бейканың орнына осылай қолданатын боламыз. Бұның орнына касая бейкада қолданса болады, бірақ касая бейкадан көрі өзі осы өз материалынан тіккен жақсы, қатты және сетінеп, сөгітіліп кетпейді. Закрепка береміз, басталғанда және аяқталғанда міндетті түрде закрепка беріңіздер. Түбінен қиып тастаймыз, артық матан, артық жіптерді бірден қиып отырамыз. Енді біреуін тік болдық, бізге екіншісін тігеміз. Бізге осындай 10 штук керек, 10 штук тігуіміз керек осылай. Закрепка беріп бастаймыз. Матаның шетімен жүргізіп, 1-2 миллиметр отырып, жүргізіп отырып тігетін боламыз. Міне бұндай нелеріміз жағы. Ені 17, ені 14, ұзындығы 17 сантиметрлік матамызды тігіп болдық 10 штук. Енді бізге 2 қапталына тігетін мата қажет, оға 2 штук матамызды да тура солай ұзындығын бойынша касая бейкамен жүргізіп шығамыз. Бастағанда, аяқтағанда міндетті түрде закрепка беруді ұмытпаймыз. Басында айтқан болатынбыз, бұндай бізге 2 штук қажет деп, екеуін де дәл осылай тігіп шығатын боламыз. Енді екіншісін тігетін боламыз.
закрепка береміз. Артық мата жіптерін бірден қиып отырамыз. Міне, бұдан 2 штук тігіп біттік. Енді точка белгілейміз бағанағы осы тіккен немізден 4 сантиметрден точка белгілеп отырамыз. 10 точка шығу керек. Міне, 10 точка белгіледік. Енді асты жағынан да белгілеп аламыз. Аралар 4 сантиметр, соны ұмытпайық. 4 сантиметр мен осылай 4 точка белгілейміз. Енді әлсін сызықпен ручканы қатты баспай, сызықтарды осылай сызып белгілеп аламыз. Қатты баспаймыз ручка, өйткені арғы бетіне өтіп кетуі мүмкін. Карандашпен сызсаңыздар да болады. Қара карандаш қайдан простой. Бір сантиметр артылып қалды, оны қиып тастасаңыздар болады, қиып тастау керек. Міне, біріншісін жасадық, белгілеп алдық, енді екіншісінде дәл солай ара қашықтығы 4 сантиметр етіп, 10 точка белгілейтін боламыз. Екіншісінде де солай 1 сантиметр артылып қалды. Оны да алып кесіп тастайтын боламыз. Точкаларды қосып шығамыз. Жеңіл сызықпен қатты бастырмай ручкамызды. Артылған 1 сантиметр кесіп садық. Енді осы бір бөлігін дәл осылай қойып, міне, сызып алған бөлігімізді біреусін бағанағы тігіп алған 13 тігімізді енді осыған қойып тігіп шығатын боламыз. Дәл сызықтың үстіне, дәл сызықпен бірдей басынан бастап, осылай сызықтың үстімен тігіп шығуымыз керек. Басын бастағанда закрепка береміз міндетті түрде. Соңына да закрепка береміз. 2-3 миллиметрмен тігіп шығамыз. Өте жіңішке. Қатты да жіңішке болып кетпесін. Осы 2-3 миллиметр дұрыс. Екіншімізді екінші сызыққа қоямыз. Қатар-қатар осылай. Барлық 13 тікті 10 сызықтың үстіне қойып тігіп шығатын боламыз.
Закрепка беруді міндетті түрде ұмытпаңыздар, өйткені сетіне сөгітіліп кетпеу үшін. Міне соңғысын тігіп болдық. Соңғы оншықты тіктік осылай. Енді екінші бөлігін қарама қарсы осылай қойып, басына бастап, міне көрдіңіздер осылай қайырып отырып, сызып алған сызықтың үстіне басына бастап тігіп шығатын боламыз. Закрепка беруді міндетті түрде ұмытпаңыздар, және осы аяқталатын кезде закрепка береміз. Екіншісі, біріншісі, міне екіншісін тегендеп жатырмын, екінші сызыққа осылай қойып. 10 үштігін осылай 10 сызыққа қойып тігіп шығамыз.
міне барлығын тіктік, енді соңғы 13-ін тігіп отырық, 10-ші бөлігімізді тігіп жатырмыз. Міне тіктік, осылай көрдіңіз. Енді осын тұрып-тұру үшін тіп-тік бұл. Шет-шеттерін қызылы қайырып, өте жіңішке 1-2, 2-3 миллиметрмен тіп шатын боламыз. Екі жағында, екі қапталында, екі жағында тура солай тіп шығамыз. Бастағыңыз закрепка беріңіздер міндетті түрде. Міне бір жағын тігіп болдық, енді екінші жағында тура солай тігіп шығатын боламыз. Сол кезде органайзеріміз тіп-тік тұратын болады. Осылай барлық 10 бөлікте тігіп шығатын боламыз. Әне, екі жағында тігіп болды. Көрдіңіз ғой, органайзеріміз тіп-тік болып тұрды. Енді астын, біз жандарын астын, екі жағынан астын жабуымыз керек. Алдыңғы кесіп алған ұзындығы 70 сантиметрлік, ені 17 сантиметрлік бұрыштық қимамызды. Сол астыны тігетін боламыз. Оның осы ені 17 сантиметрлік жағын осы касая бейкамен тігіп шығамыз алдыңғыдай. Бірінші тек бір жағын ғана тігеміз. Не тек бір жағын ғана тік-тік, екінші жағын содан кейін тігетін боламыз. Енді осыны осылай тігіп аламыз енді. Бастаған кезде міндетті түрде закрепка беріңіздер. Бұрышына кеп тоқтаймыз. Инемізді көтермейміз. Лавкамызды көтеріп, айналдырып. Енді осылай. Енді екі жағын тігетін боламыз енді.
бұрышына кеп тоқтаймыз. Инемізді көтерме лапқан айналдырып, осылай айналдырамыз. Енді соңына дейін жетпей закрепка беріп, дәл осы жерден тоқтаймыз ортасына келіп. Енді екінші жағын тігіп аламыз. Бірінші жағын тіктік, енді екінші жағын тігеміз. Бұрышына кеп тоқтап, енді айналдырамыз. Бұл жанды дәл ортасына келемізді тоқтаймыз. Соңына дейін тікпейміз, закрепка беріп тоқтаймыз. Жібімізді қиып аламыз. Енді өлшейміз, қараңыздар. Ручкамен белгілеп алыңыздар, осылай қайырып тұрып. Міне белгілеген жерімізді бүктеп, артығын қиып тастаймыз. Енді осы жерімізге касая бейкамызды тігіп шығамыз. Закрепка береміз. Соңда да закрепка береміз. Артығын қиып тастаймыз. Енді бағана тоқтаған жерімізден соңына дейін аяқтап тігетін боламыз. Закрепка беріп бастаймыз. Екінші жанында дәл солай аяқтаймыз. Енді бізге, міне тігіп бір-біріне қосып болдық, енді бізге тігістерімізді жабуымыз керек. Ол үшін бағана касая бейкамызды алып, үстінен тігіп шығатын боламыз, қайырып алып.
закрепка беріп тоқтаймыз. Енді екінші жанында дәл осылай тігетін боламыз. Міне барлығы дайын тігіп болдық. Дәл осы әдіспен барлық органайзерлерді тігіп шығасыздар.